Президенттің алдында қарамағымдағылар тыңдамайды деп шағымданған Самұрық-Қазына қорының башысы өз дегеніне жетіпті. Бүгін мәжіліске келген Өмірзақ Шөкеев бұдан бұлай бағынышты ұлттық компанияларға тікелей бұйрық бере аламын болдым деп мәлімдеді. Сондай-ақ үкімет өкілдері алдағы жылы бензин бағасы мен теңгенің бағамы қандай болатыны туралы болжамдарын айтты. Елдегі атыдардай ұлттық компаниялардың басын қосқан Самұрық-Қазына қорында басқару жүйесі өзгереді. Еншілес компаниялардың саны қысқарады деген ақпарат шыққалы, мұның арты немен тынар екен деп елдің елің деген рас. Сарапшылар күшті көкесі бар топ-менеджерлер бұған оңайлықпен көне қоймас деп пікір айтқан болатын. Осыны растағандай Өмірзақ Шөкеев президенттің алдында бағыныштыларыма сөзім өтпейді, құзыретімді кеңейтіңіз деп өтінген еді. Қызу талқыға түскен бұл жайтқа қор басшысы бүгін мәлімдеме жасады. Самұрық-Қазына бар, одан кейін жаңағы еншілес компаниялар ол, ол еншілес компанияларының тағы еншілес компаниялар ол, сол сияқты 9 сатыда. Тыңдамайды деп айтуға болмайды, тыңдайды бәрі, бірақ уақыт көп кетеді. Уақыт көп кетеді, жаңа сатылардан өткен, жаңа командалар сатылардан өткен. Сондықтан мен тікелей команда беруге рұқсат алдым. Яғни президенттің қолдауымен тежеліп тұрған трансформацияны қайта қолға алып, компаниялар санын 560-тан 200-ге дейін азайтпақ. Сондай-ақ мұнай саласында 47 мың адам жұмыссыз қалу мүмкін дегенді де жоққа шығарды. Бұл мәселені кешегі үкімет отырысында энергетика министрі Владимир Школьник көтерген болатын. Осылай деп елді дүрліктірген Школьник мырза бүгін жанармай акцизінің қымбаттауы бензин құнына айтарлықтай әсер етпейді деп сендірді. Бірақ бағаның қанша теңгеге өзгеретінін білмеймін деп құтылды. Қалай болатынын менде басқа ешкімде болжай алмайды. Еркін бағам жағдайында бензиннің құны теңгенің рубльге немесе долларға қатынас сияқты әртүрлі жағдайларға тәуелді. Қымбаттау туралы мәселе көтерілген сайын азаматтарды одан әрі алаңдата түсеміз. Бағаны еркіне жіберсек те айтарлықтай өзгеріс жоқ екенін көрініп тұр ғой. Бұл жерде үкіметтің араласуы қажет емес деп ойлаймын. Бүгінде тек бензин емес, елдегі нарық пен бюджетті теңгенің тұрақтылығына тәуелді екені сөзсіз. Алдағы жылдың қазынасын бекіткендегі 1 долларға 300 теңге деген бағам жаңа жылдан кейін сақталама деген сұраққа ұлттық банк төрағасы 2-3 жауап берді. Курс бюджетке салыстырған, ол біз қолдаймыз, бірақ қана сіз өзің білесіздер, ұлттық банк 2015 жылға 5 қарашадан бастап ішкі валюта нарықта араласуда қысқарды. Сондықтан қалыптасқан бағам ішкі және сыртқы факторларда ескеріп отыр. Сонымен қатар премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев тағы бір мемлекеттік органның құрылатындығын айтты. Жаңадан жасақталатын мекеме инвестиция тартумен айналыспақшы. Бұл бағытта қазір үкімет өкілдері қызу жұмыс жүргізіп жатыр екен. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Қуаныш Омаров, Информбюро, Астана.